Саламатсыз ба, Дариға тәте? Мен сіз үшін қуаныштымын. Бүгінгі денсаулық сабағында мына Global Trend компаниясының нано бальзамынан сіз өте жақсы нәтиже алыпсыз. Сол нәтижеңіз қандай нәтиже алдыңыз, сол жайында қысқа түсінікті қылып айта кетсеңіз. Жақындап отырыңыз. Саламатсыздар ма, қазақ елі? Мен Дариға болады есімім. Осы Global Trendке өзімнің денсаулығым үшін біріншіден келдім. Мен сахарный диабетпін, жүректен операция болған едім. Маған осы дәріні, көп дәрілер ішіп өте қиналып жүрген едім. Осы Global Trendтің дәрісін, нано бальзамды менің балам бір жолдасы арқылы маған тауып әкеп жеткізіп, мама, мынаны ішсеңіз жақсы боласыз, мынаны ішіп көріңізші деп әкеліп берді. Мен бісміллә деп ертеңіне, таңертеңнен тұрып, несін оқып, таңнан бастап іштім. Бір күн, 2 күн, 3 күн ұжыдым, жақсы болып, менде көңіл күйім жақсара бастады. Кейін сахарымды өлшесем 7-де 2, негізі 18-19 болып жүруші еді. Бірден 3-4 күннен кейін уже сондай нәтижеге жетірді мені. Давлением ойнап тұрушы еді постоянно. 150-ге 110, 100 болып. Қазір стабильно, Аллаға шүкір, осы нано бальзамның арқасында 120-ға 80. Стабильно, бір қалыпта. Міне курс ішіп болдым, тағы курс бастап ішіп жатырмын. Кейін осы неге мен бір барып көрейінші деп, міне Айдос арқылы мен осы неге келдім. Ғалия таныстырды. Осындай деп жаңағы қарасам 7 түрлі табыс көзі бар екен. Апам бұлай қылып алып ішсеңіз, сізге өте көмек болады. Осындай кейініңізден 1-2 адам тіркеп жіберсеңіз деді. Мен қазір балам бронзаға жақындасып тұрыпты. Мен менеджермін. Осы Алланың арқасында, бірінші осы нано бальзамның арқасында осындай нәтижелерге жетісіп жатырмын. Үйде келінімде де зоб басталды деген. Қане соған беріп те көрейінші деп бердім. Ішті. Кейін барып тексеріліп көрсе зоб жоқ. Бір келінім жаңағы несінде миома бар деді, маткада. Ол келініме де балам ішіп көрсем десем, ол да сондай болып, тексеріліп көрсем миома ештеңе жоқ деп тұр. Нәтиже өте жақсы, супер. Нано бальзам ішіңіздер, келіңіздер. Қазақ үшін шыққан бұл бір жақсы өнім дейді. Жақсы өнім. 189 түрлі шөптен дайындалған дейді. 700 түрлі ауруға ем екен. Алла шипа берсін. Бізге осы қазақ үшін жаратылған нәрсе деп білемін мен. Жақсы, мен сіз үшін қуаныштымын. Енді денсаулығыңызға шипа беріп, жасыңыз ұзақ, деніңіз сау, өмір кешіңіз. Әумин. Рахмет.